Жаханды жаулаған, жалпақ әлемге жайылған індетті жабылып қана жеңеміз. Бұл істе ауыз біршілік керек. Бүгін Алматыға Қытай Халық Республикасынан гуманитарлық көмек жетті. Оны қабылдауға біздің тілшілер де қатысты. Гуманитарлық жүкті жеткізген ұшақ бүгін таңғы сағат 5:30-да Алматы әуежайына келіп қонды. Медициналық заттар, дәрі-дәрмектер, қорғаныш бұйымдары мен диагностикалық тесттер енді еліміздегі барлық емдеу мекемелеріне үлестіріледі. Жүк тасымалдаушы ұшақ Қытайдан Катар арқылы келді. Өйткені қазір тікелей әуе рейстерін бағыттау қиынға соғып тұр. Сондықтан осылай амалдауға тура келді. Бұл қораптарда арнайы комбинезондар, инфрақызыл сәулелі термометрлер де бар. Ал жүктің кедендік рәсімделуі көп уақыт алған жоқ. Барлығы қай медициналық организацияларға қажетті мөлшерде керек, сол бойынша таратылады. Барлық Қазақстан бойынша. Қазір кезде жұқпалы дерт етек алуына байланысты кез келген көмек маңызды. Ал Қытайдан келген гуманитарлық жүк елімізге жасалған алғашқы халықаралық жәрдем емес. Бұған дейін Жапония мен Түркиядан осындай көмек келген. Алматыда Айдар Әбдешев, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматы.